Жетсулық жастар, Ескелді және Көксу аудандарының емханаларына екі оттегі концентратын алып беріп, 5000 бетперде тарту етті. Күн-түндемей қатерлі індетпен күресіп жатқан дәрігерлерге белсенділер қымыз шұбат, қорғаныш костюмдермен дезинфекциялық сұйықтықтарды да жеткізіп берді. Жалпы Ескелді ауданында 180 адам коронавирус жұқтырса, олардың 130-ы сауығып кетті. Симптомсыз 30 адам үйінде емделіп, 20 науқас облыстық ауруханаға жатқызылған. Оттек концентраты қазіргі жағдайда науқастарға өте керекті құралдарын бірі, себебі барлықтарыңыз білетінде бұл кезде науқастарда оттек жеткіліксіздігі болады, яғни өкпенің қабынуына байланысты. Сондықтан да осы концентраттар өте жақсы көмек көрсетіліп жатыр, соның арқасында науқастардың да емделуі жоғары деңгейде.